Саламатсыздар, асылын ардақтап, ұлы өнерді ұлықтауға жиналған қадірменді қонақтар. Ән көңілдің ажары десек, кәусар сезімен тояттамас көңіл, шалқыған шаттық пен мұңға тұнған махаббат, бұрыққан шабыт пен сабырға көнбес сағынышта осы әннен табасыз. Қазақ ән өнерінің биігіне қанат қағып, көңіл көгімізді шарлаған композитордың әндері ғажайып сазымен, бұлақ суындай тап-таза сыңғырымен, лирикалық назлығымен ерекшеленеді. Әнші сазгер, ғалым ұстаз, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университетінің доценті, профессор Сауранбек Еркінбекұлының саз әлемінің сырбаз атты шығармашылық концерт кешіне қош келдіңіздер. Сіздердің қошемет құрметтеріңізбен сахна төріне Айдынды Арал елінің қадірменді қонағы, бүгінгі кеш иесі Сауранбек Еркінбекұлын шақырамыз. Қош келдіңіз аға. Алыстан 6 жасар бала келсе, төрдегі қария тұрып сәлем береді демекші. Қадірменді қонағымыздың қадамына құт тілеп, елдің ықылас ниетін және аудан әкімінің лебізін білдіру үшін сахнаға аудан әкімінің орынбасары Кете Төлеби Досымжанұлы шақырылады. Құрметті Сауранбек Еркінбекұлы, өнер ұлтының жаны дейтін болсақ, халқымыздың мәдени танымы мен талғамын қалыптастыруда елеулі еңбек етіп келесіз. Саналы ғұмырыңыздың 45 жылдан астам уақытын киелі сахнаға арналған сізді қазақ өнерінің майталманы ретінде халқыңыз мақтан тұтады. Бүгінде төл шәкірттеріңіз әншілік өнерді шыңға көтеріп, өзіңіз салған сара жолмен жүріп келеді. Ән өнерінің өркендеуіне қосқан зор үлес үшін теңізді өлке жұртшылығының және өз атымнан риясыз алғысымды білдіремін. Сізге зор денсаулық, отбасыңызға амандық, өнегелі қызметіңізге толағай табыстар тілеймін. Ізгі ниетпен Арал ауданы әкімі Аманжол Сақыпұлы Оңғарбаев. Сауранбек ағамыздың әні сахнада Дәулеткерей Қуантқанов. Қабыл алыңыздар. Махаббаттың оты жанады, арманым асыл гүл бағы. Сағынғанда сен деп соғады, ән саламын сүйген ғашығы. Сағынғанда сен деп соғады, саламын сүйген ғашығым. Ғашығым, асылым, әнімді анадым, гүл бағын жинадым, өзгеге қимадым. Сенің гүлің мәңгі солмасын, ғашық оты сені қолдасын. Сен деп соққан ғашық жүректі ән
саламын сүйген ғашығым, сен деп соққан ғашық жүректі. Ән саламын сүйген ғашығым, ғашығым, асылым, әнімді арнадым, гүл бағын жинадым, өзгеге қимадым. Ғашығым, асылым, әнімді арнадым, гүл бағын жинадым, өзгеге қимадым. Құрметті Сауранбек Еркінбекұлы, кеш тізгіні өзіңізге тапсырылады. Керемет ән сазыңызды тыңдауға ел дайын. Қошеметтеріңіз болсын. Сенің бір ақын, бір жырау, бала жырау, жас жырау, кәрі жырау. Сыр сүлейі аттанған саңлақтардың, өздері жоқ саздары әлі жырау. Бір дарыннан алса бір дарыннан, жаңылыспай байырға ұрғағанын, қостария жатады қосылады, жырдариям киеді сырдариям. Қостария жатады қосылады, жырдариям киеді сырдариям. Кейдер өлке кеудесін жырғалады, кетекелі жөнелген жырлап алып, қарғып тұрған тәрізді қартақыныдар, домбырасыны қайтадан ырғап алып. Бір дарыннан алса бір дарыннан, жаңылыспай байырға ұрғағанын, қостария жатады қосылады, жырдариям киеді сырдариям. Қостария жатады қосылады, жырдариям киеді сырдариям. Қоңыр сазды кеудеге жырғаянатып, торғандайын арқа яқын сырын айлатып, асқар ақын жүргенде найзағайдай, әзілім мені мысқылын бір қойынатып. Бір дарыннан алса бір дарыннан, жаңылыспай байырға ұрғағанын, қостария жатады қосылады,
Sırdarıya. Hayırlı күн, құрметті жерлестер, құрметті өнерсүйер қауым. Қанша жылдан кейін де сіздермен бүгін көрісіп тұрғаныма қуаныштымын. Сондықтан бұл енді бағдарлама туған жерге тағзым деп бір елді аралап, елдің арасында бір есеп концерт берсек деген ниетпен шыққанмын. Сондықтан мен биылғы шығармашылығыма жаңа Мұрат ағамызды көріп айтып жатыр ғой, ширек ғасыр болып қапты ғой деп. Сондықтан міне 45 жыл биыл менің енді шығармашылығыма Құда қаласа ендігі жылы тағы да асулар бар, асатын дегенде келатқан. Сондықтан мен елді аралауға осылай ниеттендім. Менің қасымда енді қазір ортаға шығатын тағы азаматтар бар. Оны кезінде таныстырарым деп отырмын. Сондықтан мынау енді өнер деген қай уақытта да қалықтап, халықтың арасында әндер тарап жатса, біздің сазгерлер де сонымен бақытты ғой деп ойлаймын. Сондықтан келесі тыңдайтын әндеріңіз Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған «Өлеңім, өмірім». Ойлы рас өлең менің, бар тынысым, жақсы сөзім жанигау қалқым үшін. Ата қуып, бақып, даңқып, біреулерден жүргем жоқ артып үшін. Ата қуып, бақып, даңқып, біреулерден жүргем жоқ артып үшін. Пашыркын артып үшін, айқын шеркін артып үшін. Ойлы рас өлең менің сырлассам да құмарым жүр баса алмай. Айтып өткен ақында арман бар ма, жүрегінің түбіне кір асырмай. Айтып өткен ақында арман бар ма, жүрегінің түбіне кір асырмай. Пашыркын кір асырмай, айқын шеркін кір асырмай. Ей қазақпын деп қалай мен айталамын, қазақтың қара өлеңін қайталадым. Күп күйген қазақтың қара өлеңін өзіңе шекпен жауып қайтарамын. Қазақтың күп күйген қара өлеңін өзіңе шекпен жауып қайтарамын. Пашыркын қайтарамын, айқын шеркін қайтарамын. Келесі тыңдайтын әндеріңіз халықтан үлкен ешкім жоқ қой деп ойлаймын. Сондықтан келесі тыңдайтын әндеріңіз мына Мұрат ағаларымыз отырғанда, үйдегі апаларымыз, осы деңгейдегі ақсақал ағаларымыз уағында жас қыздарға қырындағанда аттың үстінде желіп жүріп қырындап сөз айтқан екен деген аңыз бар былайша айтқанда. Сондықтан сол ағаларымыздың уағында айтқан әндерінің қалағаны Қыздарай деген әнді сіздерге шашу етсем деп тұрмын. Ойлап тұрсам бұл өмір шулақ екен, бір-біріне адамдар ай қой қонақ екен ай. Бұл өмірде бірің доу, бірін сыйлау, ең қызығы өмірдің ай қой солақ екен ай. Қыздар құрғыр мойын бұрғыр тал шыбықтай боралып, ай қой жолда тұрғыр ай. Қыздар құрғыр мойын бұрғыр тал шыбықтай боралып, ай қой жолда тұрғыр ай.
Қызыла қыршын, қыз қыршын, қыршын. Кей қыздарды барады, ай қой, ішің білсін ай. Қыздың аты қыз емес, қызыл бидай. Кей қыздарды барады, ай қой, ішің білсін ай. Қыздар құрғыр, мойын бұрғыр, тал шыбықтай боралып, ай қой, жолда тұрғыр ай. Қыздар құрғыр, мойын бұрғыр, тал шыбықтай боралып, ай қой, жолда тұрғыр ай. Келесі ән осындайларға қарап тұрып, кейде осындай әндерді жатсаң деп аңсайсың ғой. Сондықтан мен жергілікті ақын Адырбек ағамыздың сөзіне жазылған кейінгі бір әндердің туындыларының бірі, ол мүмкін ақынның көзімен жазды ма, Мұрат ағаны оны жақсы түсіну мүмкін. Сондықтан сол ағам маған қолымды ұстатып, екі ат қойдым, біреуін өзің таңда деді. Содан біреуінің аты Қаракөзім, біреуінің аты Ботагөз. Сосын мен айтам ғой енді ағама, Ботагөз дегенді қаяқтан шығарып бардыңыз деп. Жоқ, сенің айтқаның болсын, мақұл Қаракөзім деп қояқ деп, сол Қаракөзім деп қойды. Сол Қаракөзім Адырбек Соқпектің сөзіне жазылған Қаракөзім әні. Соқты көктем түн самалы терезеден айқарап, бірақта сен жоқсың әлі, желде өтті аймалап. Ақ махаббат аппақ сезім, бұлбұл құсым ән салған. Айналайын қара көзім, шықпадың ау қарсаладан. Қара көзім, шықпадың ау қарсаладан. Құстары келді қаран, айналаға нұр тұнған. Серуенде еккен даланы, қызғалдақтар құлпырған. Ақ махаббат аппақ сезім, бұлбұл құсым ән салған. Айналайын қара көзім, шықпадың ау қарсаладан. Аңсаған, ән салам. Айналайын қара көзім, шықпадың ау қарсаладан. Шалқып сезім өзгені, көңілі бұлтым тартады. Бір нәрсені сезедіме, оң қабағым тартады. Ақ махаббат аппақ сезім, бұлбұл құсым ән салған. Айналайын қара көзім, шықпадың ау қарсаладан. Айналайын қара көзім, шықпадың ау қарсаладан. Айналайын қара көзім, шыға келші қарсаладан. Рахмет, сіздердің қол шапалақтарыңызды қарсылап отырып, мен енді келесі, менің қасымда ширек ғасырдан бері келе жатқан екі досым бар. Оның біреу алдарыңызда отыр. Мадияр Ахметов деген Жаңақорғанның құрметті азаматы, 14 жыл Жаңақорғанның колледжін басқарған, 2-3 совхоздың директоры болған, ауыл шаруашылығын басқарған азамат. Біз бірге келатырмыз, 72 жылдан бері доспыз. Одан кейінгі менің керемет өнердегі досым, әрине менің жақсы ағаларым бар екен, сіздер
Білесіздер, Мұрат аға оны жақсы түсінеді, біледі деп ойлаймын. Менің ұстазым өзі 3 бәйтеректен сусындадым. Оның біреуі Бексұлтан Байгенжиев, ауылдан сусындаған Ақбаян Ақшолпанның авторы, Манақ Көкенов ағамыз босада қасында жүр. Әмір Мәжитов ағамыз босында қасында жүрген, Есіркеп Қоңқабаев ағамыз қасында жүрген. Одан кейінгі бір сусындаған ағаным қазалық композитор, ол Кеңес Дүйсекеев аға. Мен эстрадағы бағыттағы әнді жазуды көп нәрсе мен Кеңес ағадан алдым. Одан кейінгі бір композитор мен қазақ дәстүрінде, дәстүрлі әнге қарай бару, дәстүрді әндерді қалай жазу үшін мен сонау Алматыға тағы да іздеп барып, Мыңжасар Маңғытаев ағамызбен мен достасып, сол кісіден де біраз мен дәріс алдым. Сондықтан мынау халықтық әуендегі шырқалатын әндердің бәрі, мысалы сол Мыңжасар Маңғытаев айттым. Мені сондықтан мен осындай 3 бәйтеректен өзімнің сазгерлігімде, композиторлықтан нәрсемді алдым. Әрине, Мұрат ағаларымыз осы жерде бізді әрбір сынаққа қосып жүрген кездерде Қызылорда бағанда әр көзімен сынап тұрып айтатын Мұрат ағалар. Міне жеңгем отыр. Талай екеуінің дуэт болып айтқан Мұрат ағамыздың әндеріне өзіміз куә боламыз. Бүгін үлкен жасыңызбен, үлкен неңізбен аға, басыңыз дейіп келіп тұрғаныңызға басым деймін сізге. Рахмет. Ендігі өнердің бір қасында жүрген досым, ол шиелік әнші, білесіздер. Бүкілодақтық фестивалдың лауреаты, екеумізде Бүкілодақтың фестивалдың лауреаты болғанбыз. Екеумізде Жігер фестивалында 85 жылы Алматыда лауреат болғанбыз. Одан кейінгі талай фестивалдарға лауреат атанған, Алтыбақанға бірінші рет шыққан, Алтыбақанда небір әндерімен жарқ етіп шыққан сол кездегі уағында. Бірақ әрине енді ауыл шаруашылықтың маманы болды, бірақ өнер қалмайды деген сол ғой. Сондықтан менің досым, онымен де 85 жылдан бері бірге келе жатырмын. Әнші, термеші Сәрсенбек Баймағамбет ортаға шақырсам деп тұрмын. Ақын Әбділда Тәжібаевтың «Жер және мен» деген толғауын орындап берейін. Елімменен ұйқастырған жерімді, талай ақын таусылғанша төгілді. Ұйқас тозды, бірақ жерім тозбадай, әр ақынның жан жүрегін қозғады. Мен айтамын туған жерім жерімде, айта берем тоқтағанша өлімге. Айта берем тұнғанша, айта берем қақ жарылып сынғанша. Тамғанғаны туған жері бабамның, аққан жасы шөккен сүті анамның. Шөп бөгесі сан бояулы даламда, сүймей оны айтыңдаршы қаламба. Алақанда әлдилеген отаным, көмейімді күйдіреді отаным. Бұл елге мен парыздар бір перзентпін, қазақ деген бозінгенге ботамын. Жерден тудым, жердің беті тұрағым, жақты менде өмірдің бір шырағым. Сөнбес екен тек сол жаққан шырағым, бір сол ғана тағдырымнан сұрарым. Тек тірілер жерді сүйе біліңдер, былғамаңдар жерді таза жүріңдер. Сөндірмеңдер біздер жаққан жарықтай, тоздырмаңдар біздер қазған нарықты. Қайырымды бол көктемдегі гүлдерге, баса көрме біреуінде жүргенде. Мүмкін бірі мен шығармын солардың, сенен ғана мейірім күткен болармын. Келесі тыңдайтындарыңыз сіздердің жерлестеріңіз, менің марқұм досым Ниятолланың «Таң қалма» деген шығармасын орындап берейін. Тілеулестер жолыңнан көп боп шықса таң қалма, сенген досың жаныңнан жоқ боп шықса таң қалма, таң қалма. Астық гүлді күлдеме, шоқ боп шықса таң қалма, ызал ойды жіндеме, кек боп шықса таң қалма, таң қалма. Төбедеме төбені, тау боп шықса таң қалма,
Дүниеде жоқ дегенің бар боп шықса таң қалма, таң қалма. Ауру деген адамың сау боп шықса таң қалма, аққу деген сұлуың жай боп шықса таң қалма, таң қалма. Көздегі кей күлкілер алдау болса таң қалма, шындық қоқсас кей сөзге жалған болса таң қалма, таң қалма. Селт еткізер сезімді алдамшы ойға алданба, бәрі мүмкін ғой пендесі бар жалғанда, жалғанда. Бәрі мүмкін ғой пендесі бар жалғанда, жалғанда. Күнді де біреу күндейді-ау, жанып бір тұрған нұр дейді-ау, бірақ күннің өзінде түнек барын білмейді-ау. Түнді де біреу түндейді-ау, тас түнекте тілдейді-ау, бірақ түннің өзінде сәуле барын білмейді-ау. Гүлді де біреу гүлдейді-ау, бәйшешектей гүлдейді-ау, бірақ кейбір гүлдерде тікен барын білмейді-ау. Шынды да біреу шындейді-ау, алып қызар шыңдейді-ау, бірақ шынның өзінде жалған барын білмейді-ау. Құмды да біреу құмдейді-ау, сусып бір тұрған ұндейді-ау, құм атасы бір кезде тау болғанын білмейді-ау. Пілді де біреу пілдейді-ау, батпан бір қара зілдейді-ау, бірақ пілдің тышқаннан қорқатынын білмейді-ау. Мұңды да біреу мұңдейді-ау, мұңлы жандар күлмейді-ау, бірақ мұңды білмеген қуана да білмейді-ау. Бірақ мұңды білмеген қуана да білмейді-ау. Ендігі тыңдайтындарыңыз халық әні Тай бурылдың шабысай. Аралаймын аулыңды тарлан менен ақау, қарамайсың қасыңа барған менен хәләулім-ай. Ойнамайын күлмейін десем дағы ақау, өтіп барат жас дәурен арман менен хәләулім-ай. Тай бурылдың шабысай, сәйгүліктің дауысай, көкейімнен кетпейді-ай, қалқатайдың ай дауысай. Кетер деймін ендеше, кетер деймін ақау, осы бүгін көңліңді көтер деймін хәләулім-ай. Осы бүгін көңліңді көтер берсең ақау, ойнағаның күлгенің бекер деймін хәләулім-ай. Тай бурылдың шабысай, сәйгүліктің дауысай, көкейімнен кетпейді-ай, қалқатайдың ай
Аққулар Мейрамбек Ақымбековтың сөзіне жазылған. Бұл ән уағында Шәмші Қалдаяқовтың фестивалі 92 жыл өтті, білесіздер. 91-де қайтыс болды. Соған бірнеше барлық облыстан сазгерлер қатысты. Сол әнде менің енді тағы бір әнім бар. Сол әнде лауреат болған. Оны жасырып отырмын. Ол енді сіздер кейін білерсіздер. Арт жағында сол әнді айтамыз. Ол жұмбақ болсын деп тұрмын. Екі әнім бар, мен ол жерде жұмбақ болатын. Сол екі әннің біреуі осы айдында жүрген Аққулар. Тағы бір ән сол жерде орындалған. Кеттік маэстро. Олай болса, бірінші айдында жүрген Аққулар. Өткен күндерді еске алатын әдемі шақ Шәмшінің фестивалына арнайып жазылған әннің бірі. Aydın'da yüzgen akdolar, ak kanatlarlan Аққулар, Ağmamıq bolt benim oңdasып, қай жаққа қарай тартыңдар. Аққуларыма күлдер ай, гәп күлі варма күлдер ай, айталмай кеткен сөздер ай, айтқызбай оғар көздер ай, айталмай кеткен сөздер ай, айтқызбай оғар көздер ай. Сендерді көріп нұрыңды, ойладым жастық көктемді, тулатып бойды жіберді, махаббат қызық көндірді. Аққуларман күнідер ай, гәп күлі варман күнідер ай, айталмай кеткен сөздер ай, айтқызбай оғар көздер ай, айталмай кеткен сөздер ай, айтқызбай оғар көздер ай. Мекенде көлді көп күндер, әдемі әуін төктіңдер, наздыңды бөліп көңілді, саздыңды бөліп кеттіңдер. Аққуларыма күнідер ай, гәп күлі варман күнідер ай, айталмай кеткен сөздер ай, айтқызбай оғар көздер ай, айталмай кеткен сөздер ай, айтқызбай оғар көздер ай, айтқызбай оғар көздер ай. Айтқызбай оғар көздер ай деп
әр нәрсені қазір енді махаббатқан жазған кезде бірден жаңағы күйдім, бірден сүйдім деп бірай жеткізіп айтадыға. Біздің уағымызда мінекей, айта алмайсың, айта алмай кеткен сөздер ай деп көзіңмен қарап ғашық болып кеткен күндерге арналған жазған ән. Келесі тыңдайтын әндеріңіз тағы да сол Адырбек Сопбековтың сөзіне жазылған. Ол енді әркімнің өзінің биігі бар, әркімнің жары бар. Апамыз отыр мына жерде. Сондықтан мен де Мұрат ағамыз жеңгемізге қандай ән арнаса, мен де үйдегі сол жолдасыма сондай ән арнағам. Аты Жұлдыз, Адырбек Сопбековтың жазылған Жұлдызым деген әнім. Бұл әнді жаңағы айтқан мен Кеңес Дүйсекеев ағамыз, мына әнді сен симфонистке атпасаң, сен композитор емессің, бар кете бер дедім маған. 3 күн дайындалдым, түсе алмадым. 4-ші күн қайта ауылыңа деді. Сенен дым да шықпайды екен деді. Сөйтіп 4-ші күн дегенде барып 5-ші күнде түстім, симфониялық оркестр. Симфониялық оркестр деген сел оркестр отырады, артында Мұрат аға жақсы біледі. 30 адам отырады. Әрқайсысы әртүрлі партитураны ойнайды. Ішінен өзің дауысыңды тауып айтуың керек. Міне сондықтан сондай әннің бірі Жұлдызым. Кеттік, маэстро. Арманым шалқып жатқандай, бақытымды болдым тапқандай, күліме десе көкте жұлдызым, сарғайып таңым атқандай, қарай берем сәулеммен саған, мен өзіңе арнап ән салым, мөлдіреген жарық жұлдызым, арманымсың биік аңсаған, арманымсың биік аңсаған, көңілімде жанған шырақтай, жүрегімде қалдың тұрақтай, күліме десе көкте жұлдызым, солдыраған мөлдір бұлақтай, қарай берем сәулеммен саған, мен өзіңе арнап ән салам, мөлдіреген жарық жұлдызым, арманымсың биік аңсаған, арманымсың биік аңсаған. Жаңбырын төгіп өткенде, сағындырып кетпе көктемде, қарай қалсаң өзің елжіреп, жаны дүнием балқып кеткенде, қарай берем сәулеммен саған, мен өзіңе арнап ән салым, мөлдіреген жарық жұлдызым, арманымсың биік аңсаған, арманымсың биік аңсаған, арманымсың биік аңсаған. Мінекей құрметті көрермендер, біз 20 жылдың көлемінде, 25 жылдың көлемінде әптен жастарымызды да фонограммаға үйретіп жібердік. Міне сондықтан біздің әндеріміздің жан дауыста айтатын сазгерлер, жан дауысасын дәстүрлі әншілердің бәрі біздің жоғалып бара жатқан кезінде қазір домбыраны қайттан қолға алып, біздің дәстүріміз қайта жаңғырды. Міне сондай жаңғырған тағы да бір әнімнің бірі, ол енді оны да жазған аға Адырбек Сопбековтың сөзіне жазылған, эстрадалық бағытта. Сондықтан осындай бағытта жазсаң қалай бұлай деп маған Мыңжасар ағамыз айтқан нәрсесімен жаным ау түсінбедің деген әнді сіздерге тағы да шашып өтсем деп тұрмын. Маэстро, кеттік. Еске алып тұрмыз жаным ау түсінбедің.
жатқандай алдымнан шыға келдің ағарып атқан таңдай тоңдырар өзіңе менің сап-салқын күзім бедің жоқ әлде көктембісің сен ойлап көз ілмедім оралар құшағыма махаббат құсым бедің өзіңе ғашық едім оралар құшағыма махаббат құсым бедің өзіңе ғашық едім өзіңе бақ тілегім өмірлік бақ тілерім оралса арманым жоқ мойныма ақ білегім тоңдырар өзіңе менің сап-салқын күзім бедің жоқ әлде көктембісің сен ойлап көз ілмедім оралар құшағыма махаббат құсым бедің өзіңе ғашық едім оралар құшағыма махаббат құсым бедің өзіңе ғашық едім тоңдырар өзіңе менің сап-салқын күзім бедің жоқ әлде көктембісің сен ойлап көз ілмедім оралар құшағыма махаббат құсым бедің өзіңе ғашық едім оралар құшағыма махаббат құсым бедің өзіңе ғашық едім өзіңе ғашық едім Ортаға қайтадан Сәрсенбекті шақырсақ. Дайын ба? Айтпысақ. Ендігі орындауында аққулар әні. Аққу мәні аққу. Tağdırımın av tаңдарды сенсіз атырдым Ұмытамын деп үршітіп алдым отымды Жаным ау сенде келместі күтіп жүрмесін Жас жүрегіңе тұмарқып жазып атымды
жете алмай жүрген жоқпын ба сүйкім дедің періштедің пәк едің аңсадым ғой қайда жүрсің әдемі әдемі толқыттың мені есіме түстің тербеді алтыным менің қадірім білмесін мені кешірші жаным оралмас қайта көктемеді кешірші мені жоғалтқан өмір өрнегі жетейін десем жете алмай жүрген жоқпын ба сүйкім дедің періштедің пәк едің аңсадым ғой қайда жүрсің әдемі әдемі ғашығым менің асылым менің ұяңым менің зиялым менің аяулым ардағым жетейін десем жете алмай жүрген жоқпын ба сүйкім дедің періштедің пәк едің аңсадым ғой қайда жүрсің әдемі әдемі аңсадым ғой қайда жүрсің әдемі әдемі Әрине енді жастау кезде мен бәрін жастап солай қылып айттым, бірақ мынау енді сіздерге мен Аралға келгеннен кейін толқыған себебім де бар. Бұрын Адырбек екеуміз ағамыз отырып Аралға ақын мен теңіз деген поэмасын жазған, экологиялыққа байланысты. Соған байланысты жазылған бұл уағындағы менің сол кереметтей болмаса да жазылған бір поэмаға жазған ақын мен теңіздің екеуінің айтысы. Соны сіздерге Аралға келгесін берейін деп тұрмын. Ақын айтып жатыр. Осыма менің көрерім, осыма менің білерім, кермек тартып ашиды, тұз тозаңнан бұл ерін, тал десектей тал бесік, талай шерткен өдеңім, жас құрағын өндетіп,
әлдилеген бүгінім, туған сенде өлеңім. Төсінде өскен аралды анамдай мен көрермін, жар жұмағы шалқыған. Сенен таптым деп едім, көрген толқыным, қай теңізден кемедің, халық салған назарын, көбеді елге көмегін, ашаршылық жүдеткен еділі бойын демедім. Ел сүйсінген көбеді, толқынға туған өренім, көрмесін көріп айдынға, теңізде сүзген тереңім, шалқар менің теңізім-ау, не боп кеткен көмегім, бақытыңа көлденең, толқынға қайда баяғы, кемемді менің тербеген, жанымды менің тербеген. Сонда тұрып ақын, теңіз сонда тұрып ақынға бұлай қайтарады: мен аралман ақынмын, жатқан мынау алдыңда, білгің келсе қалнында, толқыным жоқ тулаған, шағалам жоқ шулаған, танымай мені қалдың ба? Мен аралмын, ақ сұңқар болып, ақ сол болып жатқан алдыңда. Ауқырып балық сүзбеді, шымырлатып төсімді, қасқынып аққу жүзбеді, шынымен өстіп қалдың ба? Мен аралмын, әлсіреп жатқан алдыңда. Сонау биіктерде таудан басталатын, сыр мен әмуда талай жырға қосқан ақын, сыр мен әму қос өзен, қос тамырым, осында менің тағдырым. Сағаға жетпей алқынып, қос өзен қалдау тартылып, буындырмай босатжау қалмай енді сарқылып, бүгінгі мынау тіршілік қалмасын жау тұншығып, ай мен ту оңынан тұрсын күліп күн шығып. Соранса жер тұзын оқ, өкпің жоқ қоймаған табиғат кетсе бұзылып, ертеңгі күнің бұзылып, күнің қайсау, қысың қайсау, көктемін қайсы бұрын өткенін, қайсы келмей кеткенін ажырата алмай қалмаңдар. Бүгін еш, ертең кеш, болмайтын жағын ойлаңдар. Айналаға қараңдар, бейуайым жүре беретін көп емес қой аралдар. Осылай ұзақ ақын мен теңіз сырласты, шығарып шеңін мұндасты, бұрқынғаның күненді теңізімден бата алмай, алаулап жақтан қырыласты. Аралды дел сал мұң басты, аралды дел мұң басты деп жазылған, аралға жазылған бұл ақын мен теңіздің мұңы уағандар. Бұны мен жатқа жас кезімізде 50-імде, 40-ымда кәдімгі жаттап тұрып та айтқан сөзім өз қазімді бастады. Ендігі тыңдайтын әндеріңіз айнала біздің жергілікті жерлерде Мұрат ағамыздан бастап сіздерден Аралым айдыным деп әнді жазған композиторларымыз, Қызылорданың мықты композиторлары, жаңа айтқан менің ұстаздарымның бәрі кереметте әнді жазған, сыр бойына қалдырған алтын қазына. Сол қазыналардың бір-бірінен сендер енді біліп тұрмын. Мынандай дәстүрдегі әндерден көп адам шығып та қалады, тыңдағысы келмейді эстрадаға. Сондықтан біз сырдың сыр бойында ешкімнен кем болған жоқ.
Қанмен тәрді жазған бір өзі Әбдіжәміл Нұрпейістің өзіне тұрады. Зейнулла Шүгірттің өзіне тұрады. Сондықтан сондай әндерді жазған композиторлардың бірі, мен айтып отқандарда ойларыңызға түсер ол композитор. Қарағым ай, сұлулық осылай болады екен, бір басқа армансыз қонады екен, адамдар өмірге қонақ екен, шынымен бұл дүние ай жолақ екен. Қарағым ай, еліктер осылай жосады екен, жолыңнан сені кім тосады екен, бұл көңіл неліктен босады екен, бұл тағдыр сені кімге қосады екен. Қарағым ай, қиялып өзіңді қарадым ай, қарағым қанадай сұлу жанарым ай, нұр жауып тұрған көктемде гүлдері барсам көктөрге, қоңыраулатқан аспанда жайзағай шаншып жатқанда есіңе мені алғайсың. Қоңыраулатқан аспанда найзағай шаншып өткенде есіңе мені алғайсың. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған, қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапасыз қалай айтқан қайран балам, қапасыз діні түссе қайран жаным, қазақтың қайран қызға қайран жаным. Алтайдың ар жағынан келген ару, жанының дәмін сағу емге дәру шіркін, мөкмөлідір жанарың ай, жаздилер жамалың ай, қалқамай тілға талмай қалғаның бай, қасыңа барылмадым, сендің бей жанарманым, еріксіз қалқам саған ән арнадым. Мынаның әннің өзін студент кезде айтып едім. Аспандағы айға дедім, жастық шағым қайда менің, жүрегімді елжіреткен жаным қандай жайда еді. Нұри камалым ай, күнде ашық жанарың ай, қолым жетпей, сөзім өтпей, жаутаңдадым қабағым ай, қарағым ай, қолым жетпей, сөзім өтпей, жаутаңдадым қабағым ай, қарағым ай. Мына әнім менің қос қарлығаш, мына отқан Мұрат ағамызбен жеңгемізге арнағым келіп тұр. Қос Қадырбек, Райымбек, Әділбек ағамыз жазған. Көркем қыз, құс серкесі, құс қаралығы, қарасам сымбатыңа жан қоя алмас. Сұлулық екеуіңе жарасып тұр, жігіттер шөліркейді қос қаралығы, қос
serkesi poskarılığız, kuş serkesi poskarılığız. Murat ağamızdan kuş serkesi poskarılığız. Yenderine ayta verse encitip, men Bek Sultan ağamızdan sizden asa, tüzelüge jasa endiz var. Sonun 7 en, bulaysa aytganda men jatqa aytam. Қалған ән текстіне қарап айтам. Сондықтан мен бүгін қазір енді ұзап кетіп тұр, әйтпесе Бекеңнің әндерінен. Сондықтан сахнаға шыққанса берсем бе деп тұрмын. Сондықтан Бекеңнің бір екі әнінен берейін енді сіздерге. Кімге келсе, жақында бер. Сен көзіңе түскен салтанатым, қақты менің кеудемді ән қанатын ақ шолпаным. Сен сөйлессең телміріп тамсанамын, ерініңнен секілді балтабаттың ақ шолпаным. Erkelemiz külümüz, jarkırasın günümüz, bakıt kızsın bak şolpanım. Kelgen bakıt kızga teni teğesem, kutlu olsun kumman jerin jengişem. Mutal tuğla aktaslar kanı peyni ben, kayınlarda kötü balgan jengişem. Jumurtkada yapmak bulganı jengişem. Sağınamın unutmayın da cemissem Tolgan ayday toluk sıralı cengişem Sağınamın unutmayın da cemissem. O siyakta bir neşe ән арқылы кете береді. Енді жұмбақ болып тұрған әнімізді айтайық. Мен ортаға сәрсен көті шақырып. Сөге келіңіз. Пұлтты алып кетесіз. Яғына дұрмесін. Әбін етсіз. Отыра берейін. Бұларның атын айта беремін, үш ән дедім. Шәмшіға Қалдаяқтың пьесадан, соның бірі Мұқағалидың сөзіне жазылған бұл армысыңдар адамдар. Үшінші әнді қазір айтқан кезде білерсіздер еді. Сонда кеттік. Oy
Senderi tatу, senderi tatу, senderi тату болыңдар. Бұл өмірдегі ең нәрсесі қазір тыныштық, азамат пен адамзаттың арасында бір-бірге тату тәттілік болса, өмір келерсе жастарға жалғасады ғой деп ойлаймын. Менің әндерімді, бұл армысыздар адамдар, осы әнімді Аршат тобы, сосын кейін Жазира мен Жанболат туғанда айтты. Ал енді менің басында айтқан Жұлдызым, Туған жер әндерімді Нұрғали Сүмжанов айтқан. Туған жер деген әнімді айтқан жоқпын. Туған жер деген әнімді Мәдина Ералиева уағында айтты. Менің құрдасым Замандас марқұм қайтып кетті. Одан кейінгі әншілерде менің Нұржан Қалжан Туған жер әнімді, сосын кейін Туған жер деген әнімді Жас қанат фестивалда лауреат болған Молдияр Ергөбеков деген шәкіртім айтты, Түркияға барып. Қазір соның жолдасы менің университетімнің ректоры болып келді қазір. Содан кейінгі әндердің бәрі енді Аршат тобы, Терсе топтары айтты. Ал енді мына әнді бүкіл айтылып жатқанда қазір білерсіздер, қазақтың кең даласына дарынған ән, біз айтқанда сіздер қосылады ғой деп тұрмын. Құдай болсын болса, бастайық сол әнді жұмбақ болып тұрған сонда барып, осы ойға түсер деп қойып тұрмын. Әрине бұның эстрадный бағыты ән дайын тұр. Біз екеуміз жан дауыста айтайық деп, біз жан дауыста сіздерге беріп жатырмыз. Мінекей құрметті көрермен, ыстық ықыластарыңызбен қарсы алғанымызға рахмет айтамыз. Сіздерге басымызды иземіз. Бар шығармашылық өнеріміз сіздерге. Сазгер ағамызға ел атынан бата тілегін білдіру үшін аралдық әріптес ағасы ұлы өнердің атасы Мұрат Сыдықовқа және жары Базар Қостаеваға сөз беріледі. Әрине құрметтенді көрермендер, ән көп айта берсе, бірақ ең қымбат нәрсе жетпейтін ол уақыт. Мінекей уақыттың арқасында біз осындай нәрсені ұстатырмыз. Әйтпесе
таңды таңға ұрып, Сәрсенбек екеуміз бір таңға ән айтатындай әндеріміз бар. Қоржында аға сөз кезек өздеріңізде. Алейкум салам. Алыстан алшасар бала келсе, сәлем бер деген. Қарап тұрмын, жігерің қайтпаған екен, өнерің өрсе берсін. Ал енді, мына Сауранбекпен осы 40 жылдың ар жағында сабақтас болдық ау деймін, Бек Сұлтанның кезінде. Бек Сұлтан Байгежей, манап көкеніп, ой, анау Аққұрыштың атасы бір айша қайып, бәрі жаңа орғана шықты, солардың бәрінде мен сабақтас болдым. Әндерімізді айттық бір-бірімізді. Сапарың сәтті болсын. Енді мына Сәуленбек неше жыл болды осы сенің осы үйінде де болды ғой деймін біз. Болдым, үйде болған. Қайда болсын? Ол неге айтып тұрмын? Бір күн дүсінемға 40 күн сәлем деген ғой. Ал енді тұрасыр, ары тұрсайшы. Ал енді айдалайындар. Мына Қызылорда, Қызыр қонған Қызылорда. Тегін немес. Қазақтың тұңғыш ордасы, ән мен жырдың ордасы. Ал соның екі қанаты бар. Біреу батыста Арал ауданы, шығыста Жаңақорған ауданы. Осы екі жақтан шыққан дүлдүл өнердің дүлдүлдері бүкіл Қазақстанды әлемге танытты деп мақтануға болады. Дұрыс па? Ал енді қасыңа жаңағы анау досың Мадиярды еріп шыққан екен. Мадияр басқа салада істесе де өнерге берілген, сенімен сонау 70 жылдан бері дос екен. Соны көріп қуанып отырмын, сөйлесіп отырмын, сөз жақсы екен. Айналайын. Ал енді осындай досы бардың әруақта жолы болады. Сенімді дос керек әруаққа. Ал енді сенен бір өтінішім Сәуленбек. Сәуленбек айтмақшы, сен қазір Түркістандасың ғой. Қазақ-түрік университетінің халықаралық университетінің доцентсің. Доцент, профессор. Профессор. Оң болсын, құтты болсын. Ал енді саған айтайын дегенім, елдерге шыққанда әр ауданнан әрбір композиторы бар, ақыны бар, жырауы бар, содан бір ән орындап қасыңда біреуге үйретесің ба? Мен енді елсенбі бізді мақтағаннан гөрі, бізді сені мақтағаннан гөрі, мақтанып соның шығармаларын орындау керек. Дұрыс айтасыз. Дұрыс па? Менің әнімді Ораза Бағланова да айтты, өзі келіп. Мәдина Желәліге де айтты, Нұрғайын Нүсіпжанов да айтты. Айтпаған адам жоқ, дүниесінің бәрі айтты. Ал енді сенің жөнің бөлек. Өйткені сен Бек Сұлтан, сені көрдіңде Бек Сұлтан Байгежеев тұрған. Өзі бойы да, ойы да, дауысы да, әні де бәрі Бек Сұлтан еске түсті. Өйткені сен соның шақырсың ғой? Шақырсың. Қиып қойған таза. Соған қуанып отырмын. Ал осындай Бек Сұлтандар, Сәуленбектер көп болсын. Ал енді мен саған айтайын дегенім, мынау саған ат мінгізсе де болады. Енді мен атты ұстамаған адаммын. Мынау менің теңізбен терең тілдескен, сұлу сырмен үндескен Кеңес Дүйсекеевтің қойған тақырыбы. Мынау әндер жинағым, Роза Бағлановадан бастап айтқан. Мынау күйлер жинағым, Тұрмағанбет оркестрі дүниежүзі танытқан небір күйлерім кәдімгі. Қазір президенттің оркестрі ойнайды. Осыны саған күш қуат берсін деп жатырмын. Бүгін университеттің өнерпаздарына бізде дәстүрлі бар, күйшілерді ойнайтын күйшілер бар. Бәрін апарып тапсырамын, әншілерді тапсырамын. Терме толғау бар. Маған үлкен қазына болды бұл. Жоқ, мен сен біреуге беріп қойма.
Бермеймін, өзімде тұрады. Ауыстыр, көшіртіп берем, көшіріп бер. Мына өзің ойната берсең өшіріп қалады. Бір рет көшіртіп берем ғой. Жолың болсын, жортқанда, құдаса жолдасың болсын. Рахмет. Бәтеңізге аумин дейміз. Жортқанда жолдарың болсын, құдаса жолдасың болсын. Өнерден деген ойыншық емес. Мына мен ел басқарған азаматтарға айтайын, ел басқарған азаматтарға. Екі байлығың бар, сенің дейін. Халықтың байлығы сенің байлығың, сенің байлығың халықтық болу керек. Оң қанатың рухани байлығың, сол қанатың тіршілік байлығың. Рухани байлығың мықты болса, тіршілік байлығы өзіне өзі келеді. Ал рухани байлықтың қайраткерлері бір жақта жүрсе, сен бір жақта, халық бір жақта, әлемге сыр жақта болады. Сондықтан рухы мықты ел мәңгілік, рухы әлсіз ел әңгілік. Сондықтан бірлік керек, бірлік бар жерде тірлік бар, тірлік бар жерде елдік бар. Осы ұққан қазақтың қайсында кеңдік бар. Сондықтан көкем, ана жүрген жеріңде сенің өтінішім, енді саған профессорсың ғой, ақыл айта алмаймын. Енді әр сол ауданның өнер адамының бір әнін Құда қаласа ол бар. Балда айтты ғой. Осы Қызылорда сол жақ композиторлардың әндерінен бірін айтып жатырмын. Айтамыз ол бар. Сен Рамазан Таймановың оң талағын бәрі менің шәкіртім ғой. Ал, оң болсын бәрі де. Ал, базар. Ал. Апатайым, анашым Сауранбектің әні облыстың гимні болып кеткен. Бұл қашан орындайды екен деп едім. Жаңа соңында орындадың. Біздің облыста сен шыққанда осыны айтады-ау деп халық қуанып қол соғады. Бірге талай іс-сапарда болдық. 96 жылы Алматыда болдық бірге. Үйде қонақта болдың. Жаңа Адырбек Софыбеков деп жатсын. Ол да менің үйімде қонақта болды, талай ақылын айтқан. Манап Көкенов Екібастан. Бірге. Болдым, Манап Көкенов. Мен сол марқаям Сауранбек. Роза Бағланова 2 рет, Фариза Оңғарсынова, Сәбетқан Ғаппасов, Манап Көкенов. Осы сыр бойының бүткіл өнер адамдары қолынан дәм татты, соған марқаям. Қазір мен де 80-ге келіп қалдым, 78-демін, ағаң 84-те. Мынаны Аралдың топырағына келіп жатсын, Мұрат ағаңның саған кигізген шапаны. Сауранбек, сенің бақытың ешбір әншіге жалынбай, өзіңнің әнші болғаның, саған Алланың берген үлкен бақыты. Баяғы жас кезіңдегідей әлі Сауранбек сайрап тұр. Браво! Жақсы.